шатыр тайдыратып естен кетпес демалысты ерлерге қай жерде өткізуге болады? Асыл ерлер, бұл эфир сіздерге арналады. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Дина. Golden House компаниясының агенттеріміз, біздің каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз өте де провокацияға толы эфирді сіздерге көрсетеміз. Сойбұхау көшесі әсіресе ер адамдардың демалыстарына арналған. Асыл ерлерге бұл жерде жиі әйел кісілер қонаққа келмейді. Егер де сіз барға толы осы Сойбұхауға келген жағдайда, барға толы және де барда го-го бимен сізді уақыт алдыратын тай қыздармен көңіл көтеруге болады. Бірге ішімдік ішіп және де көңіл көтеруге арналған жер. Келесі көше бұл Уолкин-стрит көшесі. Уолкин-стритте тек қана барлармен ғана шектелмей, бұл жерде стриптерлер де бар. Орыс қыздарының стриптерлерімен, әрине де ерлер стриптизі бар. Шоу программалар әрине. Және де Индияның VIP клубтарының ең үлкен орналасқан клубтарының бірі осы көшеде орналасқан. Аядағы алғаш рет келушілердің ең таңғалдыратын көшелерінің біріне келіп тұрсыз. Сіз о жаққа келген кезде өздеріңіз көз жеткізе аласыздар. Егер де сіз Паттайяда болған болсаңыз, бұл көше өте әңгімемен қызыққа толы көшелердің бірі. Әрине же астында сіз қыздармен қосылып бірге сыр шертіп, бірге ішімдік іше аласыз. Ал жоғарғы қабатында сырласуға арналған бөлмесі бар. Біздің арнада сіз көптеген жылжымайтын мүлік жайлы шолуларды көре аласыз. Лайк басуды ұмытпаңыздар. Сілтеме арқылы өтіп өзіңіздің ой пікірлеріңізді толық ақпаратты алуды ұмытпаңыздар.